Жақан жаңалықтарымен жалғастырайық. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антони Гутерриш пен ақыштың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен Газа секторындағы жағдайды талқылады. Кездесу Давостағы дүниежүзілік экономикалық форум аясында өткен. Тараптар Газаға гуманитарлық көмек жеткізу жайын ортаға салды. Сонымен қатар Гутерриш Иордания мен Ливанның премьер-министрлерімен жүздесіп аймақтағы қақтығысты шешу жолдарын пысықтаған. Айта кетейік, Давос экономикалық форумы 15 қаңтарда басталды және 19 қаңтарға дейін жалғасады. Биылғы 24-ші отырыстың тақырыбы сенімді қалпына келтіру деп аталады. Давос форумында сондай Хамас ұйымы мен Израиль арасындағы қақтығысты реттеу және тұтқындарды босату мәселесі де талқыланды. Осы мақсатта ақш президентінің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі көмекшісі Джейк Салливан Катар премьер-министрі Мұхаммед бен Әбдель Рахмон мен Әл-Танимен келіссөздер жүргізген. Тараптар Газа секторына гуманитарлық көмекті тұрақты жеткізу жайында ортаға салды.